3 мыңнан астам абонент көгілдір отынсыз қалды. Таса елді мекенін газдандыру үшін жүргізіліп жатқан жұмыс созбалаңға салынып отыр. Осыған байланысты оған бастапқы сметалық құжатқа енгізілген өзгертулер себеп дейді жауаптылар. Өңірге арнайы сапармен келген Қазақстан Республикасы Парламенті мәжілісінің депутаты Болатбек Әлиев жауапты басқармамен мердігер мекеменің салғырттығын сынға алды. Біздің міндеттемеңіз былтыр пірем дедіңіз, 23 жылдың осы қорытындысымен осы жобаны піреміз, дұрыс па? Иә. Не себеп болды? Алдадыңыз ба, или білмедіңіз бе жұмыстың осындай болатынын? Депутаттарды алдадыңыз ба сонда? Жүзі жоқ. Біз енді ауа райына байланысты тоқтап қалдық, біз жұмыс тоқтап қалдық. Қандай ауа райы? Осы кешегі біздегі қараша айынан кейін декабрь айларында біздегі жаңбыр қар айларында сол кезде тоқтап қалды. Тасайдағы 3345 абонентті газбен қамту үшін Ремстрой серіктестігі жұмысты 2021 жыл бастаған. Сметалық құжатқа енгізілген өзгеріс мұндағы тұрғындарды көгілдір отынсыз қалдырып отыр. Жауаптылар бастапқыда жер астымен жүргізілу керек болған құбырды жердің үстімен тартпақшы. Ол үшін бюджеттен 200 миллиондай қосымша қаржы сұрап қойыпты. Кейбір көшелерде жаңағы бізде именно табиғи газ жобасы 2019 жылы әзірленген болатын. Сол уақыттан бері уже кейбір көшелерде асфальт жол салынған. Сол салдарынан жер асты газ құбырын жер үстіне ауыстыру жұмыстары сондай жобаға түзетулер енгізіліп, осы 24 жылға өтпелі болып тұр. Осы наурыз айында толық аяқтап табиғи газбен қамтамасыз етеміз. Мәжілісмен 2023 жылдың тамыз айында мегаполиске келіп, атқарылып жатқан жұмыстармен танысып кеткен еді. Қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасы жұмысты желтоқсан айына дейін аяқтаймыз деп уәде еткен. Алайда халық қалаулысы бақылау дұрыс жүргізілмей, жауапты басқарма тарапынан кемшілік кетті деп отыр. Айтуынша, жұмысты қосымша қаражатсыз да аяқтауға болады екен. Айтып отқан мәселесі 85% қаржыны берген, бірақ қайтадан корректировка көреміз. Қаржыны кейбір жұмыстар өзгеріс болып отыр, соны корректировка көреміз деп отқан. Мен енді былай байқап отырсам, өзім енді маман есебінде кезінде осы жұмыстардың бәрін бақылаған көргім. Осы облыс әкімінің орынбасары болғандықтан, енді тәжірибе болғандықтан мен оны байқап отырмын. Ешқандай да корректировка керек жоқ, жұмысты бітіру керек деп ойлаймын. Өйткені бәрі қашан 85% игерілсе, онда 15% қалса, оған корректировка беру мүмкін емес, негізде жоқ. Егер олардың айтып отқан жаңа себебі жер астынан кететін құбырларды жаңа темір трубалар өтетіп отыр. Кезінде полимер труба өтетін болған, енді оны жаңа жер асты емес, жердің үстімен өтсеміз, соны есебін деп отқан, мен ол кесімді кемейді. Одан соң халық қалаулысы Сайрам тұрғын алабына барып, ауызсумен қамту жұмысымен танысты. Белгілі болғандай, мұнда да жұмыстар мерзімінен кешіктірілген. Өз кезегінде тұрғындар тіршілік нәрін тасып ішіп отырғандарын айтады. Енді қазір естіп отырмыз ғой, бұл насос дейді, насос қашан келеді? Мартқа дейін келмейтін болса, біз білмейміз, қалай басамыз, не болады, ары қарай. Білмейміз, не істей алмайды. Халқымыз уже сенбей қойды. Біздің халқымыз 3 рет алданған уже содан да. 3 рет біздің Сайрамға ақша бөлінген. Осы бірінші рет, екінші рет, осы бітпей, осы рет бітеді деп біз ойлағанбыз енді. Бізге уәде берді, осы желтоқсанға дейін бітеді деп. Енді көріп отырсыздар, бітпей жатыр енді. Міне мына уақытта әкеледі дейді, ноябрь айында береміз суды, полный береміз деген, берген жоқ. Енді айтып жатыр, мартны 10-ға дейін береміз деп айтты. Уәдесіп тұрса жақсы болар еді. Біз халықтан сендіріп қойдық. Халық бізден требут етіп жатыр, сорап жатыр. Сендер не істеп жатсыңдар? Қайыққа қарабасыңдар? Судың қиналып кеттік қой деп енді халқына айтып атқан сол. Үш кезектен тұратын құрылыс жұмысы өткен жылдың желтоқсан айында аяқталуы тиіс еді. Оған су сорғы құрылғысының кешіктірілуі себеп дейді жауаптылар. Қазіргі таңда 3 миллиард теңге тұратын жобаның 85% ғана орындалған. Мынау Сайран шағын ауданындағы орналасқан сумен қамтамасыз ету бірінші, екінші кезек және үшінші кезек бітіріп жатқан жұмыстардың сылтауы бітірмей жатқан. Енді тамыз айында мен дәл осы жерге келіп, осы сумен қамтамасыз етеміз деп мердігерде тапсырыс беруші энергетика басқармасы сол кезде сендірген. Бұл қаржының бәрі республикалық бюджеттен келіп отқан ақша. Қаржы сендіріп, осы желтоқсан айында бітіреміз деген. Өкінішке орай, мен енді мынау бүгін қаңтардың 3-і ғой. Сол нысан бітпей тұр. Негізі тағы да сол қайта айтатын нәрсе, мынау енді басқарманың осалдығы. Істелінетін жұмыстары сол кезде мен айтқам, тамыз айында айтқам, осы кемшіліктерге жол берген, сендер осыны қуып жетіп алдыңдар. Биыл бітіруге тырысамыз, бітіреміз деп сол жерде маған алдымда сондай мәлімет берген. Мен енді бүгін соның куәсі болып отырмын, сол айтқан мәселелердің бәрін бірде-бірін орындамаған. Айта өтейік, Қазақстан Республикасы Парламенті мәжілісінің депутаты Болатбек Әлиев бір аптадай шаһарда болып, бірқатар нысандарды аралайды. Білім, медицина, жол құрылысы, тұрғын үй, сонымен қатар жылу энергия орталығының жұмысымен танысатын болады. Нурлан Пайызов, Рулан Рүстемов, Алмаздан Абегулла, жаңалықтар.